Қарағанды облысында аусылға ұшыраған 25 ірі қараның көзі жойылады. Мал иесінен нарықтық бағамен өтемақы төленеді. Еске салсақ, осыдан бірер күн бұрын Шет ауданының Киікті ауылындағы қыстаудың бірінде екі бас малдан аусыл індеті анықталған болатын. Енді бір қорада тұрған барлық мал өртеледі. Шаруа қожалығында карантин жарияланған. Соған орай төрт түлікті мал өнімін қыстаудан шығаруға тыйым салынған. Қазір індет ошағында залалсыздандыру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Аусыл ірі қара ішінде аса қауіпті індет болып табылады. Ет, сүт арқылы адамға тез жұғады. Республикалық қордан ветеринариялық препараттар бөлініп, дезинфекциялық жұмыстар атқарылуда. Талды бұлақ қыстағында блокпост қойылып, тәулік бойы кезекшілік жергілікті полиция және ветеринариялық қызмет тарапынан ұйымдастырылды. Бүгінгі күні аудандағы эпизодиялық ахуал қатаң бақылауда.